El Clasico немесе Испания дербиі. Испанияның футбол чемпионаттарында өнер көрсететін Реал мен каталондық Барселона арасында өтетін футбол матчтарының халық арасындағы атауы. Аталған бәсекелестіктің бірнеше себептері бар. Бұл әлемдегі екі ірі футбол клубтарының сайысы болса, екіншіден екі ірі этникалық орталықтың және Испаниядағы ең ірі екі қаланың арасындағы сайыс. El Clasico футболдағы ең қызық және ең ірі бәсеке болып саналады. Тарихы. Реал мен Барселона арасындағы бәсекелестік Испаниядағы футбол лигасының пайда болған кезден басталады. Футбол командалары арасында болатын осындай бәсекелестіктерге қарағанда аталған екі клуб арасындағы бәсекенің тарихи, әлеуметтік және саяси астары да бар. Қызықты деректер. El Clasico ойындарында қарсылас команданың қақпасына ең көп гол соққан Реалдың даңқты ойыншысы Альфредо Ди Стефано 18 гол. Екінші орында Рауль Гонсалес 15 гол. Үшінші орында Лионель Месси. Ең ірі есеппен 1943 жылы 13 маусым күні тіркелді. Реал Барселона қақпасында 11 гол соғып, қорытынды есеп 11-1 болған. Енді сіздердің назарларыңызға футбол тарихында ең ерекше есте қалған 10 таңдаулы El Clasico'ны ұсынамыз. 13 мамыр 1902 жылы. Барселона мен Реал Мадрид арасындағы алғашқы кездесуді атап кеткен жөн. Бұл ойын Альфонсо 13-ге тәж кигізу рәсімінде ойластырылған доданың жартылай финалы. Каталондықтар Удо Штайнбергтің дублі мен Джоан Гампердің голы арқасында жеңіске жетті. Ал мадридтіктердің El Clasico'дағы алғашқы голын ағылшын Артур Джонсон салды. 13 маусым 1943 жылы. Генералиссимус кубогы, қазіргі Испания кубогы. Жартылай финалының бірінші кездесуінде Реал Барселонадан 0-3 есебімен ұтылады. Ал жартылай финалдың екінші матчында Реал 11-1 есебімен каталониялық Барселонаның тас талқанын шығарады. Бұл кездесудің неге бұлай аяқталғаны туралы әр команда жанкүйерлерінің әртүрлі ойлары бар. 13 қазан 1999 жылы. Ойын Камп Нау стадионында өтті. 86 минутта әйгілі Рауль есепті теңестіріп, алғаш рет үнсіздік ишарасын істеді. Бұл мадридтік клуб капитанының мансабындағы ең бірінші есте қалар сәті болды. 19 қараша 2005 жыл. Матч Реалдың Сантьяго Бернабеу стадионында өтіп, сол кездегі әлемнің ең мықты футболшысы бразилиялық Рональдиньоға мадридтік клубтың жанкүйерлерінің орнында тұрып қол шапалақтауымен есте қалды. Бразилиялық суперталант бұл кездесуде 2 голдың авторы атанған болатын. 7 мамыр 2008 жылы. Матчқа дейін Берт Шустер жаттықтырған Реал Ла Лигадағы чемпионатқа қол жеткізіп қойған еді. Бірақ El Clasico'дағы жеңіс жанкүйерлер үшін маңызды болатын. Корольдік клуб ойыншылары аянбастан еңбек етіп, Робен Игуаин, Рауль мен Ван Нистелройдың голдары арқасында жеңіске жетті. Бұл жеңіліс Франк Рейкардтың Барселонадан кетуіне тікелей әсер етіп, Гвардиоланың бас бапкер болуына септігін тигізді. 2 мамыр 2009 жыл. Бір жылдан кейін Гвардиола қарамағындағы Барселона футболшылары Реалдың тас талқанын шығарды. Лионель Месси мен Терри Анри кездесуде дубль жасады. Бұл корольдік клубтың Сантьяго Бернабеудегі ең үлкен жеңілісі. 29 қараша 2010 жылы. Бұл кездесудің негізгі қызығы Роналдо мен Мессидің арасындағы бәсекелестік емес. Сол уақыттағы ең мықты футбол бапкерлері Жозе Мауриньо мен Хосеп Гвардиола арасындағы тартыс болды. Жозе Мауриньо ең бірінші El Clasico'дағы бапкерлік мансабындағы ең үлкен жеңіліске ұшырады. Каталониялық клуб өздерінде қарсыластарында аямады. Нәтижесінде Хави, Педро, Хефрен голдары және Вильяның дублі арқасында 5-0 есебімен бас қарсыласын тізе бүктірді. Матчта голдардан басқа 12 сары және 1 қызыл қағаз көрсетілді. 16 сәуір 2014 жыл. Бұл ойын Испания кубогының финалы. Қызық пен тартысқа толы матчта Анхель Ди Мария мен Марк Бартра салған голдар арқасында есеп тең болып тұрған еді. 85 минутта Гарет Бейл алаңның орталығынан допты алды да шаршаған Марк Бартраны шапшаңдығының арқасында басып озып, қақпашының екі аяғының арасынан допты өткізіп барып гол салды.
Каталониялық Барселона және Мадридтік Реал күллі әлемге әйгілі футбол клубтары. Осы екі команданың тартыс кездесулері футболшылар қауым арасында El Clasico деген атқа ие. Бұл ойындар әрқашан тартыс пен қызыққа толы болады. Сондықтан да оны әлемнің көптеген елдері көреді. Барселона мен Реал Мадрид барлық турнирде өзара 198 кездесу өткізген. Соның 83-інде мадридтіктер жеңсе, 77-сінде каталондық клуб басым түсіпті. 38 ойын тең аяқталған. Ертеңгі Камп Ноуда Месси бастаған каталондықтар мен Роналдо бастаған мадридтіктер арасында El Clasico'да кім жеңеді? Осы жайлы сипаттамаға жазып қалдырыңыздар. Бұл сұрақтың жауабын 6 мамырда сағат 00:45-те басталатын Барселона мен Реал Мадридтің арасындағы матч біткен соң біле аламыз. Екі футбол алыптарының айқасын өткізіп алмаңыздар. Видеоны аяқтамай тұрып, ең қызықты онлайн ойындардың бірі World of Tanks ойынын ұсынбақшымын. Ойнап көр, өз достарыңды шақыр. Менің сөзім шын екеніне көзіңді жеткізесің. Сілтеме төменде.